Арбакеш арбаны қайда жеткізуді жақсы біледі. Ал есек бір бау шөп үшін арбаны үздіксіз түрде алға қарай тарта береді. Бейне мына суреттегі секілді. Адам ниетінде арам жіптер болады. Оны мезгіл сайын отап тұру керек. Егер бір адам өзінің ынсабын, ындынын тежей білмейтін болса, ол үздіксіз түрде осы жеткісі келген дүниелер үшін қайтеді екен, жан таласа береді екен. Әмәлиятта біз кішкене кезімізде кішкентай тапаншам болса, я болмаса бір добым болса, немесе кішкентай машинам болса деп армандадық. Ал одан есейе келе біздің ойыншықтарымыз қайтты. Барған сайын үлкейе түсті. Егерде біз Бардамеке мен Зардамеке кітабындағы экономикалық көзқарас бойынша ойланатын болсақ, онда біз бағанағы бір бау шөптің артынан кетіп баратқан есекке ұқсаймыз. Ал егерде сен өз ындыныңды дұрыстап тежеп алып, бұл нәрсе маған керек па, керек емес па деген көзқарас бойынша ойланатын болсаң, онда біз бағанағы бір бау шөпке қарай кетіп баратқан кезімізде қайтадан ойлануымыз әбден мүмкін. Сондықтан экономикалық ми экономикалық мәселелерді шешу барысында дамиды немесе жетіледі дейді. Мен өздеріңізбен бірлікте Бардамеке мен Зардамекені ортақтасамын. Ондай болса, жұбайжанға келіңіздер.